Мағрипа ері соғысқа аттанған жылы небәрі 20-да еді. Ал қазір 48-де. Ондықшам өлімсірей жанып тұр. Алаша төселген аласағаны ағаш үйдің іші қара көлеңке. Іргедегі екі төсекте бүк түсіп жатырған қос әйелдің көрпеден шығып жатырған шаштары. Аппақ, бірінен бір айрықсыз. Бірінікі қарттықтан ағарса, ал бірінікі қайғыдан. Апа! Деп үйге ентелей жүгіріп келген Мағрипаның түрі өрт сөндіргендей. Апа! Апа, қоңыр бұзау! Қорада жоқ қой! Жоғалғаны да. Қақпас! Өзің жоғал! Мағрипа қоңыр бұзауды ертелі-кеш іздеп таба алмады. Бармаған жері, баспаған тау қалмады. Әлде кімдерден сұрастырып көріп еді? Білмейміз, жүрген шығар деп бастарын шайқасты. Ендігі бар үміті Қоңыртөбеге қарай бет алды. Қоңыртөбе бұрынғыдан да аласарып, шау тартып шөгіп қапты. Мағрипаны көп шаршатқан жоқ. Ол төбе басына етпеттей келіп құлады да, тастар алас қара топырақты қарш шайнап, ері соғысқа кеткен күннен бергі мұз боп қатқан қара жүрегін тұңғыш рет жібітіп, тұңғыш рет қарқылдай келіп қылды. Бостайлақты ғана құшқан қатыгез һәм күйелі құшағымен Қоңыртөбені екінші рет құшты. Бірақ Қоңыртөбеде үстінде шарадай төңкерілген аспанда әйел күйзелісіне, әйел көз жасына, әйел күрсінісіне ортақтаса алған жоқ. Бостайлақ! Бостайлақ! Жаным! Деп қолын бұлғай айғай салды. Күн ұясына қып-қызыл болып кіріп бара жатырған күн шапағын қара орамалмен бұлай кескілеп айғай салды. Бостайлақ келмеді. Түстіктен самал есіп еді, Мағрипаның шашын желпіп ойнай бастады. Ол көйлегінің етегін дар еткізіп бір айырып алды да, жерде жатқан сопақша тасты сәбише ұғатып, алдына өңгеріп әлдилей бастады. Әлдей ақ бөпем, ақ бесікте жат көкем. Жылама бөпем, жылама, жүрек шағып берейін. Мағрипа Бостайлақты да, қоңыр бұзау мен қара сиырды да жоқтаған жоқ. 40-қа келген әйелдің ешкім ұстап еміп көрмеген қос анары, қара тасты сәби қылып әлдилеген зар-запыранына шыдай алмады. Мұп-мұздай тасқа аналық ақ сүтінің тырс тамып жатырғанын сезінген жоқ. Көкең ертең келеді құлыным, жылама. Көкең соғысқа кеткен. Сен де соғысқа барасың ба? Мен сенен онда жібермеймін. Көкең сонау батысқа кеткен. Сен шығысқа барасың ба? Көкең сені ұрмай соқпай өсірбеген. Жылама құлыным, жылама. Бәріне де